Шидерті екі бостыздан 50 шақырым жерде орналасқан. Бұл ауыл Ертіс Қарағанды каналын салған құрастырушылардан қалған. Солардың бірі Павлодар облысының құрметті азаматы Леонид Иванович Баталов. 1962 жылдың ақпан айында бұл жер жазықтала болған кезде ол бұқтырма су электростанциясынан келіп 60 жылға жуық өмірін осы жерде өткізген. Әлігінге дейін осында өмір сүріп келеді. Еңбек жолын қарапайым экскаваторшы болып бастап, Қазводхоз республикалық мемлекеттік мекемесінің аймақтық филиал директорына дейін көтерілген. Бүгінде зейнеткерлік жасқа жетіп, қазіргі басшының кеңесшісі қызметін атқаруда. Сондай-ақ еңбекқор азамат ауылдың қоғамдық өмірімен белсенді айналысып келеді. Жергілікті ақсақалдар кеңесін басқарады. Тұрғындардың ең өзекті мәселелерін шешуге атсалысуда. До развала Советского Союза были дороги. Кеңес одағы ыдырағанға дейін жолдар әжептәуір күйде болған, барлық байланыс жасалған. Кеңес одағы құлағаннан кейін бәрі жарамсыз күйге түсіп, адамдар жан жаққа тарасты. Біріншіден әлеуметтік сала жұмысын тоқтатты, су уақытылы берілмеді, кәріздің тозығы жетіп, қазандық істен шықты. Барлығын каналға жіберіп, өзіміз іске қосуға тура келді. Бүгінде ауылда су, жылу бар, кәріз жүйесі жұмыс істейді. Кеңес одағы ыдырағаннан кейін аталмыш жер әкімшіліктің балансына берілді. Жолдар мен жылу трассаларына ешкім жауапкершілік алмады. Тіпті тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі балансындағы ішкі жылу жүйелерімен де ешкім айналыспады. Бүгін біз ризашылығымызды білдіреміз. Бұл жер 5 жыл ішінде қолға алынды. Әкімшілік жылу трассаларын жөндеуге және абаттандыру жұмыстарына бірте-бірте 20-40 миллион қаражат бөлуде. Қазіргі таңда республика қаражат бөлді. 4,2 шақырым жолды жөндеуге 100 миллионнан астам теңге жұмсалды. Бүгін біз жылу жүйелерін қалпына келтірудеміз. Ұзындығы 7 шақырым. Ол да республикалық бюджет есебінен. Бүгінгі таңда Шідертіде 3000-нан аса тұрғын бар. Каналда 800-ге жуығы жұмыс жасауда. 50-ден асқандардың үлесі 15-20%. Көбінесе жастар еңбекке тартылған. Яғни аталмыш аудан қиын кезеңнен кейін қайта жанданғанының көрінісі. Бұл ретте мемлекеттің қаржылай көмегі айтарлықтай септігін тигізді. Здесь население было. Население где-то в порядке около 10. Мұнда 10 мыңға жуық халқы болды. Кеңес одағы ыдырағаннан кейін мамандар жан жаққа қоныс аударуға мәжбүр болды. Бүгінде қажетті маман иелері осында нық орнықты. Кейбіреулері қайта оралуда. Жастар да еңбекке тартылған. Кентте мемлекеттің қолдауымен көп нәрсе жасалды. Жаңа мектеп, спорт орталығы бой көтерді. Әртүрлі үйірмелер бар. Ауданның бүгінгі жағдайы 25 жыл бұрынғыдан әлде қайда жақсы. Дегенмен мәселе бар. Тазарту қондырғыларын орнатуға тиісті мердігерлік ұйым өз жұмысын толық аяқтамады. Сондықтан болашақта бұл мәселені шешу керек. Шідерті кентінде қаладағыдай орталық жылыту жүйесі бар, бірақ жылу пештері екі қабатты үйлерде де, жеке үйлерде де қолданылмайды. Ал жылыту маусымы басталған уақытта тұрғындар қиыншылыққа тап болуда. Себебі желілердің тозығы жеткен, құбырларды жыл сайын жамағанымен олар жарыла береді. Ал күрделі жөндеу жұмыстарын жасамағандарына 10 жылдай уақыт болды. Эксплуатирующая организация. Пайдаланушы ұйым Қаныш Сатпаев атындағы канал. Олар өздері кішігірім жөндеу жұмыстарын жүргізеді. Апатты жағдайларды жою мақсатында ағымдағы жөндеу жұмыстарымен айналысады. Ал күрделі жөндеу 7-8 жыл ішінде болмаған. 12,5 бұл екі құбыр болғанда екіге бөлмей, бір жүйемен санасақ, онда бізде жалпы алғанда желілердің ұзындығы 25 шақырым. Олардың 7,2 шақырымын жөндеп жатырмыз. Қыстан шығу біз үшін қиын болды, өйткені қыста әсіресе апта сайын трубалар жарылады, су толады. Оны әрине канал қызметкерлері жөндейді, сол мезетте келіп 40 градус аяздарда жөндейді. Бірақ оны жөндеу, қалпына келтіру мүмкін емес, себебі трубалардың жағдайы өте нашар болған. Биылғы жылы осы жол картаның көмегімен трубаларымызды ауыстырып жатыр, оған біз өте қуаныштымыз. Тағы да осындай жақсылықтар бола береді деп сенеміз. 12,5 это когда две трубы. 12,5 бұл екі құбыр болғанда екіге бөлмей, бір жүйемен санасақ, онда бізде жалпы алғанда желілердің ұзындығы 25 шақырым. Олардың 7,2 шақырымын жөндеп жатырмыз.
Шидерті кентіндегі жылу жүйелерін күрделі жөндеу жұмыспен қамту жол картасы аясында іске асуда. Бұл мақсатқа республикалық бюджеттен 157 миллион қаражат бөлінген. Бүгінгі таңда 5 бригада жұмыс жасауда, 2 бригада демонтажда, 5 бригада монтаж жұмыстарын жүргізіп жатыр. 4 километр демонтаждалды бүгінгі и 3 километр монтаждалды. 5-ші тамызда бұл жұмысты бастаған болатымыз. 1-ші қазанға дейін осы жұмысты бітіреміз деп жоспарлап отырмыз. Орамшылық жылу желілерін жөндеу қазанның біріне дейін аяқталады деп жоспарлануда. Мердігерлік ұйымның айтуынша жаңа құбырлар ауыл тұрғындарына кемінде 20 жыл қызмет етеді. Қалған бөлігін келесі жылы ауыстыру жоспарлануда. Сонымен қатар Естай көшесінде орталық жылу жүйесі жоқ. Екібастұз қаласының құрылыс бөлімінде жылу жүйесін тарту бойынша құны 200 миллион теңге құратын жоба әзірленген. Қаржыландыруды күтуде. Абаттандыру ауыл өзгеше кейіпке енуде. Әрине, мұндай өзгерістер тұрғындарды қуантары сөзсіз. Әзіресе қайта құру кезеңіне дейін Шідерті қандай күйде болғанын білетіндер үшін есте қаларлық оқиға. Біз мұнда 67 жылы канал салған кезде келгеміз. Мұнда барлық жолдар асфальтталған. Бізде тіпті ауыл ішінде автобус жүрді. Қаладағы маршруттық автобус сияқты адамдарды тасымалдады. Бізде барлық әлеуметтік маңызды мәдени нысандар болды. Қаладағыдай өмір сүрдік. Сондықтан адамдар бұл жерден кетуге тырыспады. Мұнда өмір сүру үшін өте жақсы жағдайлар жасалды. Уақыт өте келе қайта құру кезеңінде барлығы ақырындап құлдырай бастады. Сондықтан бүгін біз ауылдың қайта жанданғанына, жөнделгеніне, жаңа жолдар төселіп, жылу желілері өзгергеніне өте қуаныштымыз. Мұның бәрі болашақ өмірге, ауылдың одан әрі өмір сүретініне үлкен үміт арттырады. Жаттығу жүйесінен басқа Шідерті кентінің тағы бір үлкен мәселесі бұзылып тозығы жеткен жолдар болды. Тұрғындардың айтуынша, бұл жерде 30 жылдан астам уақыт жөндеу жүрмеген, биыл көшелер ақыры ретке келтірілді. Автомагистральдар барлық маңызды нүктелерге дейін созылды. Әзірге тек жол шеттері асфальтталмаған. В текущем году к нам из бюджета с республиканского выделялось по дорожной карте. Ағымдағы жылы республикалық бюджеттен жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша автомобиль жолдарын орташа жөндеуге қаражат бөлінді. Бұл біздің кент бойынша жалпы ұзындығы 4,2 шақырымды құрайтын 6 басты көше. Бұл жұмыстарға 100 миллион теңге қарастырылған. Қаражат игерілді, жұмыстар орындалды. Монтажное управление нөмір 7-ші жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мердігерлік ұйымы жұмыс істеді. Олар бізге толық құжаттаманы тапсырды. Зертхана қорытындысы мен барлық сараптамалар бар. Құжаттар норматив термин нормаға сәйкес келеді. На машине невозможно было проехать, потому что это были глубокие ямы и ехать было очень проблематично. Все возмущались. Бұл жолдар арқылы көлікпен жүру мүмкін емес еді. Себебі мұнда терең шұңқырлар пайда болған. Бұл мәселе тұрғындардың наразылығын тудыратын. Ал көктем көз мезгілінде жүре алмайсың. Өйткені сумен батпақ болатын. Бүгін біз бұл жолмен түнде де күндіз де еш қорықпай жүретін болдық. Балалар аталмыш жолдарда скутерлермен, велосипедтермен қуана жүреді. Көше жанданды. Мерекелерді өткізетінімізге үміттенемін. Поселке у нас не было площади, где бы мы могли провести массовые мероприятия. Кентте ауқымды шаралар мен мерекелерді өткізетін орын болған жоқ. Мысалы, Наурыз мерекесін тойлау үшін киіз үйлерді орнататын мүмкіндік болмады. Осы жылы біз Юнус көшесіндегі алаңды жайластырдық. Қазір қоршауды жүргіземіз. У нас всегда был задействован обелиск 9 мая, ну а теперь у нас будут здесь и праздник единства народов Казахстана. Бізде 9 мамыр мерекесіне арналған ескерткіш болатын. Енді Қазақстан халықтарының бірлігі мерекесін 9 мамыр Конституция күні мерекелерін осы алаңда өткізуді жоспарлап отырмыз. Мұнда алаңның жанында үнемі жаңа жылдық қалашығы ұйымдастырылады. Бұл аумақты бір кешенге қосу жоспарлануда. Болашақта аға бүгін демалуына жағдай жасайтын орындықтар мен жаяу жүргіншілер пайда болады деп үміттенеміз. Ауылда қарттар көп. Қазіргі уақытта жылу желілеріне жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Яғни пәтерлер жылынады. Бұл да тұрғындар үшін өте қуанышты сәт. Біз осы өзгерістердің барлығына қуаныштымыз. Шідерті ауылы республикалық тас жолдың бойында орналасқан өте әдемі ауыл. Болашақта да осылай қала береді деп сенеміз. Шідерті еңбекшілер кенті. Негізінен адамдар Ертіс Қарағанды арнасына қызмет көрсетеді. Олар үшін әдемі көшелермен жүру демалу өте маңызды. Болашақта саябақтар салу жоспарлануда. Оған да қомақты қаражат қажет. Бүгінгі өзгерістерге де алғысымыз шексіз.
Дене шынықтыру сауықтыру кешені Шідерті кентінің спорттық өмірінің маңызды бөлігі. Көптеген ауыл тұрғындары бос уақыттарын пайдалы өткізгенді жақсы көреді. Фоке есть организованы секции. Кешенде секциялар ұйымдастырылған. Қазір пандемияға байланысты шаралар жүргізілмейді. Жастар кешкі уақытта келіп волейболда, баскетболда ойнайды. Шаралардың кестесі бір аптаға жазылып қояды. Спорт кешені 2009 жылы салынған, соңғы 2-3 жыл ішінде ғимарат қасбеті бұзыла бастаған. Жөндеу жұмыстарына 5 миллион теңге бөлінді. Нысанның іргетасы нығайтылды. По системе 7-8 лет она начала такое вести. 7-8 жылдан кейін ғимарат бұзыла бастады. Алдымен кішкене сызықтар пайда болды. Олар көбейе бастаған соң біз дереу қолға алдық. Бұл қапталған қабырға. Ішіндегі негізгі қабырғасында ешқандай сызықтар жоқ. Сырты ғана бұзылған. Ғимараттың үш бұрышының негізі қирады. Топырақ жұмсақ болды ма, әлде іргетасы нық болмады ма? Ғимараттың негізі қирай бастады. Жөндеу жұмыстарын жүргіздік. Жөндеу барлық 4 бұрыштың іргетасына жүргізілді. Яғни тереңдетіп нығайттық. Жаңа бағытта салдық. Алдында шахмат фигурасының пішіні сияқты болды. Қазір ол 90 градусқа салынды. Менің ойымша, бұл дұрыс шешім, бекем болады деп сенемін. Жөндеу жұмыстары жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша жүргізілді. Жергілікті және қаладан да жұмыскерлер тартылды. Тұрақты 10-11 адам жұмыс істеді. Бағдарламаның шарты бойынша қолданылған барлық материалдар отандық өндірушілерден болуы керек. Бүгінде жұмыстар аяқталды. Қызметкерлер сабақтың басталуын тағатсыздана күтуде. Жөндеу жұмыстарына риза. Болашақта ғимараттың қасбетімен мәселе туындамайтынына үміттенеді. Бұдан бөлек, жақында Шідерде жаңа мешіт ашылмақ. Құрылыс 2019 жылдың сәуір айында қайырымдылық қаражат есебінен басталған. Екібастұз бен Павлодардағы ірі кәсіпорындары үлкен демеушілік көмек көрсетті. Өткен жылы құрылысқа шамамен 22 миллион теңге жұмсалды. Өткен жылы сәуір айында бастағанбыз осы мешітті. Іс қағаздардың бәрімен мен өзім жүгірдім 2-3 жыл іс қағаздарын. Астанадан мүфтияттан рұқсат алдық. Екібастұз Павлодардан құрылысқа бастауға рұқсат алдық. Көмектесіп жатқан жігіттер көп. Мысалы, Екібастұз қаласынан, Павлодардан, кәсіпорындар, жеке өз басымен көп көмектеседі, Астанадан көмектеседі, мысалы, арбатпен жігіттер. Өткен жылы біз, мысалы, 20 миллиондай қаражат жұмсадық, 4 жұмысшы болған, оның бәрін жалақысын беріп. Енді биыл осы жылы бастадық, тағы 4 жұмысшымыз бар. Биыл жоспарлағанбыз, алла жаса барлығын пайдаға тапсыруға. Әлі уақыт көрсетеді. Барлық жақсы болса, биыл тапсырамыз. У нас поселке ранее не было. Біздің ауылда бұрын мешіт болмаған. Мешіт тұрғындардың рухани азық үшін өте қажет. Мешіт тұрғындардың қайыр садақасы есебінен күн көреді. Мешітті Автобан ауданына салдық. Жолаушылар намаз оқуға тоқтайды. Бұл да көмек болады. Мешіт жыл соңына дейін ашылмақ. Сонымен қатар мешіт жанынан 150-200 адамға арналған асхана салынады. Ол діни мұсылман мерекелеріне сондай-ақ жерлеу мен еске алуға арналған түскі астарға арналған. Тұрғындардың айтуынша бұрын Шідертіде жылыжай шаруашылығы ірі көлемде болмаған. Бұл бағытта алғаш рет Қазақстанның оңтүстігінен қоныс аударушы сантехник Аюп Хан дамыта бастады. Оның кәсіп жолы көптеген адамдар үшін үлгі болатыны сөзсіз. Үш жыл бұрын кәсіпкер отбасымен Түркістан облысынан қоныс аудару бағдарламасы аясында келген. Бірақ ол мемлекеттің көмегіне зәру емес. Өзінің жеке кәсібін домалатып келеді. Жалдамалы үйінің бақшасында жылыжай салып, өткен жылдан бастап қияр өсірумен айналысуда. Біз бұл жылыжайды өз қолымызбен, өз қаражатымызбен салдық. Арнайы оңтүстік Кореяның жылыжай пленкасын тапсырыс арқылы алдырдық. Ал қалғанын біз өз қаражатымызға сатып алдық және тамшылатып суаруды толығымен өзіміз қойдық. Өлшемі 40-13. Бұл 5 соттық жылыжайға 1,5 мың бұтақ отырғызамыз. Жылыжайды гектарға дейін ұлғайтуға мүмкіндік бар. Егер жұмысшылар болса, 2 гектарға дейін салуға болады. Біз 25 жылдан бері осы іспен айналысып келеміз. Бұл отбасылық бизнес. Тіпті біздің балаларға дейін өсімдіктердің қандай аурулармен ауыратын, күтімді қалай жасау керектігін біледі, отбасын білікті маманға айналған.
солтүстікке көшуімнің себебіне тоқталсам, мен оңтүстікте жылыжайлармен айналысамын. Қарбыз, қауын өсіремін. Мемлекеттік бағдарлама бойынша біз осында көшіп келдік. Жаңа отбасын құрған жиендеріме жұмыс болмады. Сол себепті осында келдік. Олар білікті маман иелері. Бір келінім медбике, екіншісі мұғалім, жиенім темір шебері. Мұнда көшіп келіп, өз ісімізбен қосымша айналыса бастадық. Мен өзім 25 жыл бойы осыпен айналысып келемін. Көшіп келетінің алдында таныстарымнан солтүстіктің ауа-райын қаншалықты қолайлы екендігін сұрадым. Көбісі бұл жерде өнім болмайтынын айтты. Ал қазір біз бұл жылыжайдан 3 айдан бері өнім жинап келеміз. 1,5 мың бұтадан біз 7 тонна жинадық. Біз тағы бір айдай жинаймыз. 10 тоннадан астам өнім болады деп жоспарлап отырмыз. Күніне 400 килограмм жинадық. Ауыл бойынша тапсырыстар аламыз. Дүкендер мен тұрғындар сатып алады. Көбінесе жинаған өнімді Екібастұз қаласындағы базарларға тапсырамыз. Қазір тұздау уақыты. Тұздау үшін біз осында кішкентайларын сатамыз. Олардың салмағы 180 грамм. Егер жылмасаң, олар 130-160-қа дейін өседі. Қаны предприниматель көпі, да? Бұл кәсіпкер Қазақстанның оңтүстік аймақтарында ғана емес, солтүстікте де жылыжай жағдайына көкөніс өсіруге болатындығын дәлелдеді. Әрине, өнеркәсіптік жылыжайлары бар, бірақ осындай түрін бірінші рет көріп отырмын. Бұл 5 сотық жылыжайды өздері басқарады. Қиярларды өсіру мен өнімді жинауға кәсіпкердің әйелі, балалары мен келіндері, екі жиені көмектеседі. Алайда Аюп хан мұнымен шектелмейтінін айтады. Кәсіпкердің сүйікті ісін дамыту бойынша үлкен жоспарлар бар. Изначально приездом сюда, на север, был у нас план. Бастапқыда солтүстікке көшпес бұрын жендерімізбен жоспарымыз болды. 2000 шақырым қашықта орналасқан қалада қалай орнығатынымыз бізді алаңдатты. Бүгінде барлық жоспар бойынша жүруде. Қазір біз бұл жылыжай шаруашылығын гектарға дейін кеңейтпекшіміз. Ауылдың тұрғындарын еңбекке тартамын. Ал мемлекет бізге 25 соттық жер бөлді. Біз 25 соттық алдық. Қазір оның 15 соттық жеріне жылыжай салып жатырмыз. Қалған 10 соттығына жылыту жүйесі орнатылады. Ол жерден наурыз, сәуір айларында өнім жинауға мүмкіндік болады. Қазір бұл жерде жылу жоқ, сондықтан біз өнімді мамыр айында жинай бастадық. Егер 15 соттық болса, онда 3-4 адамды жұмысқа аламыз. Ал 1 гектар жылыжайға 15-20 адамға дейін алатын боламыз. Тұрақты түрде 10 адам еңбекке тартылса, ал маусым кезінде 30 адамға дейін жұмыс істейді. Жаңа жылыжайлар міндетті түрде жылытылады. Әзірге бәрі жоспарда, дейді кәсіпкер. Дегенмен бірнеше қиыншылықтар бар. Жеңілдетілген несиеге қол жеткізу үшін кепіл қажет. Ал кәсіпкердің ондай мүмкіндігі жоқ. Сол себепті қолынан келгенше өз қаражат арқылы бизнесін дамытып келеді. Кішкентай жылыжайдан түсетін ақшаны кәсіпкер күрделі құрылысқа жұмсауда. Дайын болған соң жеке кәсіпкерлікке ауысып, жұмысшыларды жалдамақ. Здесь то, что хорошо, трасса рядом. Шідерті кентінен ырғаларға апаратын жолдар жақсы жөнделген. Павлодар, Екібастұз, Астана, Қарағанды қалаларына барып өнімді өткізуге болады. Әрине, ол үшін жер көлемін ұлғайту керек. Барлығы жоспар бойынша болса, оңтүстіктен жұмысшыларды шақыртуға болады. Олар да көшіп келулеріне болады. Кәсіпкер қиярдан басқа көкөністерді де өсіруді мақсат еткен. Биыл тәжірибе ретінде оңтүстіктің ең сүйікті қауын сортын отырғызыпты. Шырынды әрі тәтті қауын солтүстіктің ауа райына төзді. Олар жергілікті нарықта кездеспейді, себебі ұзақ жолдарға шыдамайды. Три сорта. Из них один выжил и один можно здесь вырасти. Қауынның үш сортын отырғыздым, алайда оның бір түрі ғана өсіп шықты. Абыдалақ деп аталатын қауын түрі оңтүстігімізде ең дәмді болып саналады. Бірақ ол тасымалдауға шыдамайды, сондықтан ол Павлодарға жетпейді. Сондай-ақ ол жақта асқабақтың үнді сортын өсіреді. Ол кішкентай, өте дәмді. Жергілікті асқабақпен салыстыруға келмейді. Оны да отырғыздым. Асқабақ пен қауынды үлкен көлемінде отырғызуға болады. Алысқа апарудың қажеті жоқ. Павлодар, Астана, Екібастұз, Қарағанды қалаларында сатуға болады. Бұл үнді асқабақты сәбіз сияқты шикі түрінде жеуге болады. Өте дәмді. Өзінің барлық жоспарларын іске асыру үшін кәсіпкерге қосымша алаңдар қажет. Аюп хан Санбаев Екібастұз тұрғындарының түсіністікпен қарап, оған қолдау көрсетеріне сенімді. Оған учаскені 2 гектарға дейін кеңейтуге рұқсат берсе, Павлодар облысының тұрғындарына оңтүстіктің жемістері жыл бойы қолжетімді болмақ.